Өзің үшін еңбек қылсаң, өз үшін оттаған хайуанның бірі боласың. Адамшылықтың қарыз үшін еңбек қылсаң, Алланың сүйген құлының бірі боласың. Абай. Егер әркім өз пиғылын арамдық ойдан тазартатын болса, бүкіл ел ұры қарыдан, зиянды әдеттен пәк болар еді. Шыңғыс хан. Айдын сулар аймақ көл, тасыса дөңбек келтірер. Көп өтірік, жаман сөз басыңа бәле келтірер. Шал киіз жырау. Асқар тау сенде бір мін бар, асу бермейсің. Тасқын су сенде бір мін бар, өткел бермейсің. Билер сендерде бір мін бар, басқаға сөз бермейсің. Әйтеке би. Қонтайдың қалжыңа. Жазла қожа молдадан да ұят болды. Енді өлмесе болмас. Мұхтар Әуезов. Мектепті сыйлағандықтан, мамандығын жан тәнімен сүйгендіктен, мұғалім ең алдымен өзінің интеллектісін көтеруі керек. Дүниеге деген көзқарастарын биіктетуі керек. Әбділда Тәжібаев. Орысты ренжітсең Мәскеуге шабат, қазақты ренжітсең қайда шабат? Өзіңнің алдыңа айналып келеді Асанбай. Орыстың артында тұрған Мәскеуі бар, қазақтың артында Мәскеуі жоқ. Қазақтың Мәскеуі біздерміз Асанбай. Қолыңнан келгенше қазақты жылатпауға тырыс, қорлыққа берме. Қорлыққа көнген халық зорлыққа да көнетін иіс алмас ынжық болып кетеді. Ұлт өзінің мүддесін өзі қорғай алатын дәрежеге жетуі керек. Кезінде қазақтың жанын сақтап қалсақ екен дедік қой. Біз ол дәуірден өттік. Енді қазақтың рухын, намысын сақтауымыз керек. Дінмұхамед Қонаевтың Асанбай Асқаровқа айтқан сөзі. Егер Қазақстанды мекендейтін көп ұлттың әрбір азаматы Қазақстанда, қазақты, оның тілін, салт дәстүрін, мінез құлқын, жер суын белгірше түсініп, белгірше біліп, белгірше сыйлап, құрметтесе, онда бұл елде Құдай сүйгендер ғана тұрып, жұмақ орнар еді. Шерхан Мұртаза. Өзгелер бас қосуымызға сенімсіз көзбен қарайтын болса, оларға көмекші өзімізден табылар. Ағашты кесетін балта, балтаның сабы ағаш. Соның мысалы басқа нәрселерде де бар. Адал кәсіппен күн көре алмайтын, я арам жемесе бас ауыратын иттер қай жерде де болса табылады. Айтпағанды айтты деп, етпегенді етті деп оттайтын хайуандар әсіресе біздің қазақта көп. Ахмет Байтұрсынұлы. Қазақ тілінен асыл, қазақ тілінен бай тіл жоқ. Сол ата-бабаның тілі болған қазақ тілін осы күнгі қазақтың жалғызы білмейді. Егер қазақ тілін білсе, дін де осында, ғылым білім де осында. Солай болғаны үшін бұрынғы өткен ата-бабаларымыз бәрі жақсы болып, әулие болып өтті. Мәшһүр Жүсіп Көпейұлы. Ер азбай ел асса, айдын көлдің су алғаны. Ел азбай ер асса, зор бәйтеректің құлағаны. Бәйтерегің құласа, ағаш орнына ағаш өседі. Айдын көлің су алса, немен толар есесі? Ер бұзылса да ел бұзылмасын, бұзылғанды түзетеді, түзелмесін жер етеді. Бұхар жырау.